Ақтөбеде 20 шақты адам өткен күзден бері жасаған жұмысының ақшасын ала алмай келеді. Олар президенттік партия өкілдеріне, прокуратураға арызданған, алайда күні бүгінге дейін жағдай өзгерер емес. Қызылорда облысының тұрғындары уақыттарын бос жібермейді. Осындай азаматтардың бірі тарихшы Мұсабек Ештаев. Ол қолы бос болғанда ағаштан түрлі бұйым жасайды. Шымкенттегі өзбек театрында премьера. Өнер ұжымы осыдан 26 ғасыр бұрынғы патшалықты ондағы қатыгез қоғамның тыныс тіршілігін көрерменнің назарына ұсынды. Ақтөбеде 20 шақты адам өткен күзден бері жасаған жұмысының ақшасын ала алмай келеді. Олар президенттік партия өкілдеріне, прокуратураға арызданған, алайда күні бүгінге дейін жағдай өзгерер емес. Жаңатас Продакт серіктестігі бұл азаматтарды Шалқардың Бершүгір станциясындағы кеніште қиыршық тас өндіру үшін жалдаған. Кейбірі жұмысқа заңды түрде келісім шарт жасасып кірген, жұмыс беруші кейбірімен келісім шарт жасаспаған. Алды осы компанияда 7-8 жыл жұмыс істеген, кейінгілері 1-1 жарым жыл бұрын алынған. Аслан Құлымов компаниямен арада еңбек келісім шарты бар деп сендіреді. 89215 теңге ма, сондай қарыз болып келеді. Қайда арыздандыңыз? Мен Нұротанға бардың, еңбек инспекциясына бардық. Оған ноябрьде прокуратураға жазған кезде де дым шешілмей жатыр проблемамыз. Жауап жоқ ешқайсынан. Барлығы да Шалқар, Ембі секілді өздері жұмыс жасаған кен орнының айналасындағы аудандардан. Жаңа жыл мерекесін өткізгеннен кейін ала алмай жүрген жалақыларының артынан қуып қалаға келген. Олар осы айдың басынан бері үйінен жырақта сенделіп жүр. Қазір ауылдарына оралайын десе қалталарында көк тиыны жоқ. Үш айдың айдан алған жоқпыз. Қарызымыз басталған шығар, кредитіміз төленген жоқ. Сол себептен келіп тұрмыз осы жаққа. Сізге қанша қарыз? Маған мен білмеймін. Сол общий нәрсе ғой. Нанда қонда жұрттан қайыр сұрап келіп тұрмыз, ауылдық жерден келіп тұрмыз. Сол, я қайтатын ақшамыз жоқ біздің. Ауылға қайтатын ақша жоқ балдарда өзі. Күнде ертең дейді, точно айтпайды, ясына. Айтса екен, сондай-сондай күнде келіңдер, сондай-сондай күнде береміз десе екен. Жоқ, білмейміз дейді болды. Сонымен отырып күтіп жүрміз осы. Вообще хабар, вообще іштеме айтпайды. Заң орындары партиядан жауап болмаған соң мәселеге қоғамның назарын аударуды жөн көрдік дейді олар. Бүгін ташпайды, айлығы жоқ, ақша жоқ. Осы тұрып қойдамыз. Тайбеков көшесінде орналасқан Жаңатас Продакт серіктестігінің ғимарат ішіне кіріп, басшылармен тілдесу мүмкін болмады. Есікті ішінен тарс қылып жауып алған жұмыс берушілеріміз бақпат. Бақсақ, облыстық еңбек инспекциясы былтырда жұмысшылардың арыз бойынша осы компанияны үш рет тексерген. 1 миллион теңге айыппұл салынған. Қазірде мемлекеттік инспекторлар осы компанияда жоспардан тыс тексеру жүргізіп жатыр. Былтыр Жаңатас Продакшнда мемлекеттік еңбек инспекторлармен үш тексеріс болған, жоспардан тыс. Сол біздің мемлекеттік еңбек инспекторлар тергеп тексеріп бітіргеннен кейін үш ұйғарым беріп, адам штраф салып, 1 миллион теңгедей. Қазіргі уақытта жұмыс берушінің бережағы осы 90 айының бір айды. Жаңатас серіктестігі басшылығы 90 айының жалақысы ғана төленбеді деген, ақпанның 3-4-іне дейін бережақтан құтылуға уәде берген. Ал қарыздың қордалануына өндіріс орнынан қиыршықта сатып алып отырған кәсіпорындардың ақшаны уақытылы аудармауы себеп. Қызылорда облысының тұрғындары уақыттарын бос жібермейді. Осындай азаматтардың бірі тарихшы Мұсабек Ештаев. Ол қолы бос болғанда ағаштан түрлі бұйым жасайды. Мұсабектің мамандығы тарихшы, облыстық ескерткіштерді қорғау мекемесінде археолог болып қызмет жасайды. Ал қолы қалт еткенде, қолына шегесі мен балғасын алып, ағаш жонып, көңіліне ұнаған дүниесін жасайтын өнері бар. Ұлттық мұраны дамытып, ағаштан бұйым жасауды қолға алған. Бастапқы уақытта тек қызығушылықпен ермек еткенісін, бүгінде жақын жуықтарының сұранысы мен кәсіп көзіне айналдырып келеді. Ісмердің қолынан шыққан гүл қоятын ерекше тұғыр қазіргі кезде сұранысы өте жоғары дүние. Мықты әрі ұзақ сақталу үшін биші қайын ағашын пайдаланады екен. Ал жиде ағашы кепкен соң жарылып сапасы шығады дейді. Кішкентай кезінен қолынан шегесі мен балғасын тастамайтын баланың бойындағы қасиет әкенің қанымен дарыған. Ал атасы аты шыққан атақты қамшыгер болған. Бабадан дарыған өнер ұрпақтан ұрпаққа осылайша жалғасып келеді. Біз балдарыма істеп жатырмыз. Немерелерім осы келіні білсін, үйренсін, көрсін. Атам қазақ осы келімен жаңағы бидай түйген, тары түйген, ақтап ішкен, бәрін күріш ақтаған, мынандай тоқпен немен әркімді істейді.
біз шотпен қазақ балтамен, балғамен, пышақпен арамен істейміз ғой енді. Таза маңдайың терлі болса таза шығады да, бұл терлемесе өтірік болып шығады. Терлеп отқан жақсы, терлеп отырса таза әдемі болып шығады. Баламжан Мұсабектің мынау тірліктер ғой жұмысы, өзінің өнері, еңбегі барлық. Өзі үйренген, өзі істейді, өзі тек мен анада көмекші, мынандай ана жерді істеп бер, мынандай балға тауып бер, балта тауып берге көмектесіп отырамын, кесіп беремін, қиып беремін. Қалған өзі істейді, еңбегі барлығы. Өзі кішкентайынан осыған үйірлеу болды. Тамыз істемесе не істеп жатқанын білмеймін, бірақ бірдеңе істейді бізге көрсетпей тығып тастайтын. Ол ағаштан бесік, домбыра, келі, келсап секілді тұрмысқа қажетті ұлттық нақыштағы бұйымдарды жасайды. Көбісін жақындарына, көршілеріне сыйға тарту еттім дейді. Кез келген ағаштан түрлі дүниелер шығаруға болады екен. Соның бірі мынау трансформерлі үстел. Тербетіледі, ойын тақтасы да үстелде болады. Дүкен столға отырып, тамақ бірге тамақ беретін. Стол болмаса, мына қасына қосымша қойып қоясыз. Тамағын беріз. Келесі мына жерге ол тербетіліп ойнайтын аты мына жерге. Мына жерден ұстап. Мына енді ойнайды. Сурет салуға балдарды ойыншық беріп ойнайды. Бұл мен үшін үлкен өнер. Басты мақсатым күн көріс көзі емес, ұлттық құндылығымызды ұмыт қалдырмай ата-баба өнерін дәріптеу деп білемін дейді Мұсабек. Мен ағаштан гүл қоятын нелер, гүл қоюшылар. 4-5 жылдан бері айналысып жүрмін қазір. 4-5 жыл болды. Мен көршілерге былай нелерге сыйлыққа беруге не қыламын өзім. Ондай қатты не сату ондай емес. Көршілерге, туысқандарға бір туған күн бір нәрсе болса сондай. Апарып өзім қолдан істеген өнерім деп апарып сыйлаймын. Өзімнің қызығушылығым ғой, былай жұмыстан бөлек уақытта демалыс күндері айналысамын. Негізгі еңбекке үйреткен өзім кішкентай кезімде сондай үйде істейтін майда шида нәрселер, қолымнан келмесе де шеген тықылдатып қағып сөйтіп істеген кезде бір ай уақыт кетті. Бірінші істеген кезде қалай құрастыратынын білмедім басында. Сөйтіп әйтеуір ойланып әр жерден көріп қарап. Сонымен бірге Мұсабек ерекше монша жасапты. Ауыл арасында бос бөтелкелерді жинап, кірпіштің орнына қалап, монша тұрғызған. Мұның ерекшелігі ұзақ уақыт жылу сақтайды екен. Тіптен мал қораның іргетасында осы бөтелкелерден салған. Иә, Қармақшы ауданы Жаңақала елді мекенінен Досан ауылына қоныс аударған отбасы. Бүгінде ұлттық құндылығымыз бен қазақтың асыл мұрасын ұмытпай, ұлттық дәстүрді дәріптеп, атадан балаға мирас етіп, өнер ұрпаққа аманат етіп келе жатқан жандар. Шымкенттегі өзбек театрында премьера. Өнер ұжымы осыдан 26 ғасыр бұрынғы патшалықты ондағы қатыгез қоғамның тыныс тіршілігін көрерменнің назарына ұсынды. Пьесада суреттелген оқиға ежелгі Грекияның Фива қаласында өрбейді. Ел билеушісі, шаһар басшысы Лаймен Зайыбы Екаста дүниеге әмеңгер әкеледі. Бақсының болжамы бойынша дүниеге келген сәби ержеткенде абайсызда өз әкесін өлтіріп анасына үйленді. Талықты егіт едім. Амма бір қарайып қоқ ярлы. Шығатай бір мегмон мені базым пайдыға таштандық деп қалдыққа қорам. Тағдырдың жазуынан қашып құтыла алмаған Эдип патша өз қателігін тағдырдың жазуы деп қабылдады. Жо-жоқ, қабылдайылған жоқ, қауқарсыздық танытты. Соңында білмей барған қадамы үшін өзін өзі жазалады. Көзін ойып көр соқыр болды, өмірден бас кешті. Трагедиялық қойылымда кейіпкерді сомдау 7 жылдық тәжірибесі бар әртіске жүктелген. Ішкі толқу, ішкі күдік, өзінің тағдыры туралы естігеннен кейін, осылай-осылай боласын естігеннен кейін, ол эмоцияны ішке салып, жылаумен емес, айқайлап емес, соны тек қана көзбен, сол ішкі эмоциямен жеткізу талап қойылды режиссердан, сол қиын болды.
Облыстық өзбек драма театры спектакльді қою үшін бір ай уақытын жұмсаған. Премьералық еңбекті Күнгейде алғаш болып 500-ге тарта көрермен тамашалады. Ал қос тарапқа қасірет шектірген шығарманы сахналау үшін мәдени мекеме, белгілі режиссер халықаралық Шыңғыс Айтматов атындағы сыйлықтың иегері Қуандық Қасымовты арнайы шақырыпты. Азғантай декорациялық детальдар арқылы сахнаны шешеміз деп суретшіменен келіскеннен кейін біз костюмге көбірек мән бердік. Өйткені сол заманның да сол уақытында костюмін әкеп көрсетуге болатын еді. Мен өзім осы шығыстың стиліне, шығыстың бағытына қарай алып келдім. Өйткені халыққа түсінікті болсын. Сол өзің апрадың бармайды бізде. Эдип! Мен сенге келдірай Мұқтасар Дәлел! Эдип Падыша спектакелі ана мен бала, аға мен ине, ата мен бала ортасындағы мейірімділіктің, адамгершіліктің ең үлкен бір үлгілерін көрсетті деп ойлаймын.